Өңірге Швейцария мен Германиядан профессорлар келді. Тәжірбелі мамандар облыстық көппейінді ауруханада аорталық қақпақшаны тері арқылы транскатетерлік имплантациялау бойынша операцияны қолға алу мақсатында шеберлік сағатын өткізді. Айта кетейік, мұндай ота егде жастағы адамдарға жиі жасалады екен. Көптеген жылдар бойы солтүстік қазақстандық науқастар осындай ота жасату үшін Астана мен Алматы қалаларына баруға мәжбүр болды. Ал бүгін шетелдік мамандардың бақылауымен мұндай операция 70 жастағы жерлесімізге жасалды. Бұған дейін қартқа дәрігерлер қолқа стенозы диагнозын қойған. Яғни науқастың қолқа саңылауы тарылып, қанының өтуі қиындаған. Те пациенты, которые возраст 60 годам, 70 годам, которые... Бұл бірегей ота. Жасы 70-тен асқан науқастарға жасының ұлғаюына, созылмалы ауруларға байланысты ашық ота жасауға болмайды. Шетелдік мамандар келмес бұрын біз науқастарды іріктеп алдық. Бір ай бойы оларды отаға дайындадық. Түрлі тексерулер жүргізіп, шақ келетін қақпақша таңдап, шетелден тапсырыспен алғыздық. Науқасқа бірегей операцияны кардиологиялық орталықтың дәрігерлері жасады. Ал шетелдік мамандар отаның өту барысын бақылап тұрды. Ағымдағы жылдың басында дәл осы профессорлар біздің өңірге келіп тәжірибелерімен бөлісіпті. Ақпан айында біз үш сәтті ота жасап, қолқа қақпақшасын транскатетерлік имплантацияладық. Бүгін басқа үш сырқатқа осындай ота жасадық. Бұл науқастар осындай тави қолқа қақпақшасын транскатетерлік имплантациялау операциясын жасауға болатын статистикалық орта жасқа жатады. Яғни 70-75 жаста. Мамандардың айтуынша, елімізде кардиологиялық қызмет жақсы дамып келеді. Қазақстан бойынша осындай 500 шақты қолқа қақпақшасы қойылған. Соңғы жылда Швейцария мен Германиядан келген біздің дәрігерлерменен, ғалымдарменен сөйлесіп, оларменен осындай договор жасасып, бізге мынау қолқа стенозы кезінде жүрекке, жүректің аортальный клапанға имплантация жасауды үйрендік. Осы апрель айында үш сырқатқа жасадық. Енді мінекей сол ненің жаңағы договордың арқасында осы тағыда бүгін үш сырқатқа сондай операция жасап жатырмыз. Оны жаңағы шетелден келген дәрігерлердің көмегімен біздің дәрігерлер өздері жасап жатыр. Жоғары технологиялық операцияның құны 5-6 миллион теңгені құрайды екен. Ал бізде мұндай ота міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында науқастарға тегін жасалады. Дана Сәлімқызы, МТРК.